Осы жерден алып кетіңіздер. Шымкенттің әкімі жиналыс үстінде қармағындағы шенеунікті ұстатып жіберді. Бұған дейін де хабарлағанымыздай, мемлекеттік қызметші Шымкенттің сейсмикалық жағдайын тексеруге бөлінген бюджет қаражатын жымқыруы мүмкін. Антикор аталған іске күдікті ретінде тұрғын үй басқарма басшысының міндетін атқарушысын жиналыс үстінен алып кетті. Прокуратура өкілдері тексеріс барысында мемлекеттік сатып алу талаптарының өрескел бұзылғанын анықтап, 200 миллион теңгенің қолды болғанын айтты. Шымкент қаласының әкімі Ғабит Сыздықбеков өткізген әкімдік аппаратының жиналысында антикор қызметкерлер күдіктіні жиналыс үстінен алып кетті. Ол қалалық тұрғын үй басқармасы басшысының міндетін атқарушысы болып шықты. Жиында қала әкімі қызметкерлерді адал жұмыс істеуге, бюджеттен бөлінген қаржыны қолды етпеуге шақырды. Әріптестер, білесіздер, мен келгеннен бері бүгін ровно 5 ай болды мен тағайындалғаным. Сіздерге айтып келе жатырмын. Адал сенімді сұрап жатырмын, адал сеніңіздер деп қайта айтуын білесіздер. Мен білемін, араларыңызда мемлекетшіл адал кісілер көбілеріңіз сондайсыздар. Сіздерге сенемін, сендім де ешқандай жаңа ауыстыратын ойым болған жоқ сіздерді. Бірақ білесіздер, кеткен кісілерді де олар уже сөзге көнбегеннен кейін кетті, өздерінің артынан былықтары бар. Сіздерге нақты айтқан болатын бұның бәрдеріңізді. Өткен нәрсені қалдырып, қазір жаңадан бастаңыздар жұмысты шын адал ниетпен. Бірақ өкінішке орай сол айтылып жүргеннің бәрінде арамызда сатқындар бар. Айтқан сөзге уәжеге тоқтамай жылдың өткен жылдан бері қаншама осы әңгімені тыңдап отырып артымыздан пышақ тыққанмен бірдей. Лауазымды тұлға қаладағы 216 тұрғын үйдің сейсмикалық төзімділігіне технологиялық барлау жұмысын жүргізу үшін серіктестік өкілдерімен сөз байласқан. Ол осылайша аса ірі көлемде бюджет қаражатын ұрлады деген күдікке ілініп отыр. Қалалық тұрғын үй басқармасының қызметкерлері 200 миллион теңгені өздерімен мүдделес екі серіктестікке бір көзден бере салған. Тапсырыс бойынша бұл қаржыға шаһардағы көпқабатты тұрғын үйдің зілзалаға шыдамдылығы тексерілуі керек еді. Алайда бұл тірлік тек қағаз жүзінде ғана орындалып, баспаналар сынақтан өткізілмеген болып шықты. Мемлекеттік сатып алуды бір көзден өткізіп, жер сілкінісін алдын алу мақсатында сейсмологиялық тұрақтылығын көпқабатты тұрғын үйлердің сейсмологиялық тұрақтылығын тексеріп, оған бөлінген ақшаны, ақша қаражаттарын емделіп, талан таражыға салғанын анықталды. Қанша сумасы? 200 миллионға жуық сума бөлініп, олар жалпы жоспарға сәйкес бүкіл Шымкент қаласында көп қабатты тұрғын үйлерге сараптама өткізіп, егжей-тегжейлі зерттеулер өткізудің орнына формальды түрде өзімен сыбайлас және мүдделі жауапкершілігі шектеулі серіктестіктермен ақшаны жымқырған. Жиналыс барысында тергеу басқармасының өкілі сөз алып, өткен жылдан бері ескертуді елемеген шенеунікті тергеуге алатынын мәлімдеді. Статистикалық ақпар бойынша былтыр елімізде 2 министр, 3 вице-министр және 16 ауыл қала облыс әкімдері бюджет қаражатын жымқырған. Тағы 212 жоғары лауазымды шенеунік жасаған жемқорлық әрекеттер үшін қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Гүлсанат Қалмырзақызы, Диана Әлиқызы, жаңалықтар.